бір сағаттан кейін қазақстан телерадио корпорациясының сайлау 2023 онлайн марафоны басталады ауқымды шара телеарналар мен ә, ақпарат агенттіктерінің сайттарында фейсбук және ютуб желісіндегі ресми парақшаларында 16 сағат бойы үздіксіз көрсетіледі Қазмеде орталығының киноконцерт залында өтетін марафонға келем деушілерге есік ашық қазір сол жерден әріптесім данияр қайыртай байланысқа шығып тұр ә, қосайық دانيار مرة فوق غازر لقالي دانيار иә рахмет лейла ұжым марафонға 100% дайын ауқымды іс шара осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр осы залда өтеді негізгі алаң сахна онда жүргізушілер спикерлермен сұхбат құрып әншілер ән салат әрі тдx форматында монологтар өтеді деп жоспарланып отыр ал брифинг алаңында сайлаушылардың саяси белсенділігі бойынша әр сағаттың басында ақпарат таратылып отырады және бас прокуратура халықаралық байқаушылар ішкі істер министрлігінің жедел баспасөз конференциялары ұйымдастырылады ал мына алаңда саяси қоғамдық тақырыптарда дискуссиялар өтеді және осы онлайн марафонның басты ерекшелігі дебатта осы алаңда өтеді деп күтіліп отыр а, марафонға қатысушылар өз азаматтық позициясын экспресс экспрес камера арқылы білдіре алады марафонға екі мыңға жуық а, қонақ келеді деп күтіліп отыр олардың ішінде ақпарат құралдарының өкілдері депутаттар министрлер саясаттанушылар түрлі сала қызметкерлері сарапшылар болады деген а, жоспар бар Ә, осы марафонның барысында түнгі сағат 12.00-де дауыс ә, беру науқанының алдын ала нәтижелері экзиптпол ә, қорытындысы жарияланақ. ал ә, біз ә, ә, осы марафоннан әр сағат сайын алдағы уақыттарда ақпарат таратамыз өз... әзірге осы өз... рахмет лейлә рахмет данияр сәттілік